Біздің орталығымызда 20 шақты адам жұмыс жасайды, оның 90% осы арбадағы отырған адамдар. Бүгінгі іс-шарамыз республикамыздың тәуелсіздігіне 30 жылдығына арнайы жасалып отыр. Және де Дос тәуелсіз өмір орталығының 15 жылдығы биыл. Осы бүгінгі марафонымыз осы электронды мотоприставканы арбаларымызға тіркеп, осы кішігірім қаламыздың көшелерінен жүріп өттік. Ол жүріп өткен себебіміздің қаламыздың тұрғындары, біздің қоғамымыз біздерге көңіл бөліп, осы біз сияқты белсенді арбадағы азаматтарымыз бар екен деген сияқты, осы белсенді азаматтарымыздың жасайтын істері де, жасайтын жұмыстары әлі де көп деген сияқты, осы біздің марафонымызды көрсін деп, осы кішігірім марафон жасап өттік.